Арнамызға қосылған көрермендерге таң нұрлы болсын деп тілейміз. Біздің студиямызға жайғасқан мейманымыз бар екен. Ендеше Амангелді өзін таныстырып өтсең. Әрине, қонағымызбен қуана-қуана таныстырам. Ақтөбе облысы білім басқармасы басшысының міндетін атқарушы Бертілеуова Нұргүл Лескенқызы. Қайырлы таң, қош келдіңіз. Қайырлы таң, ақтөбеліктер. Көңіл күйіңіз қалай? Өте жақсы. Жаңа жылға дайындық қалай болып жатыр? Тамаша, барлығы жақсы. Дайындық енді білім саласында биылғы жылы ауыз толтырып айтарлық үлкен керемет жаңалықтар болды. Жылды қорытындылап жаңа жылға үлкен міндеттер қойып жатырмыз қазіргі таңда. Енді бізде бүгін 2022 жылдың қорытынды эфирі деп айтуымызға әбден болады. Осы білім саласында қандай өзгешеліктер болды биыл 2022 жылы, және 2023 жылға қандай жоспарлар бар? Алмен осы сауалдан бастайық. Жалпы жылды аяқтаған кезде кез келген адам осы өзінің бір жыл бойы не жасадым, не қандай жетістікке қол жеткіздім деп кез келген адам өзінің жаңағы барлық бір жыл бойы тындырған ісіне есеп беріп жатырады ғой. Сол сияқты енді білім саласында да үлкен жаңалықтар болды. Енді оның қазір барлығын санамалап мүмкіндігінше ең ірі дегендерін санамалап айтып көрейін. Жалпы білім саласы бұл кез келген отбасыны жаңағы қатысы бар кез келген отбасының, өткені облыста мен үнемі айтып жүрем, бізде облыста 200 мың үстінде білім алушы бар, мыңнан астам білім беру мекемесі бар, 25 мыңнан астам осы білім беру ұйымдарында сабақ беретін, білім беретін ұстаздар бар, педагогтар бар. Сондықтан да енді бұл білім саласының барлық осы облыстың әрбір тұрғынына қатысы бар деп ойлаймын. Сондықтан енді білім саласындағы болып жатырған ауыз толтырып айтарлық жаңалықтарға жалпы жасалған жұмыстарға тоқталып өтсем, ең алдымен білімнің баспалдағы білім саласында бұл мектепке дейінгі ұйымнан басталады, балабақшалардан басталады. Биылғы жылы осы мектепке дейінгі ұйымдардың саны артты ең алдымен. Мына осы мектепке дейінгі ұйымдармен қамту, балабақшамен қамту көрсеткішін арттыру мақсатында облыста 26 мектепке дейінгі жаңа білім беру ұйымы іске қосылды. Бұл әрине осы соңғы 10 жылда мектепке дейінгі ұйымдардың барлығы жекеменшік білім беру ұйымдары. Мына бизнес пен жекеменшік сектормен байланыстың нығаюының арқасында осы кәсіпкерлердің көмегімен жекеменшік ұйымдары көптеп салынуда. Міне биылғы жылы осындай 26 жеке мемлекеттік білім беру, жеке білім беру ұйымдары іске қосылды. Және де енді біз 3 пен 6 жас аралығындағы балаларды қамту көрсеткіші 100% қазір толығымен қамтылып отыр. Ал биылғы жылдан бастап мына 2 жас пен 6 жастың арасындағы балаларды қамту көрсеткішін арттыру міндеті тұрды осы ағымдағы жылы. Сондықтан да облыстағы балабақшаларды бөбекжай балабақшаларға ауыстыру міндетін биыл біраз балабақшаларды бөбекжай балабақшаларға ауыстырдық. Сонымен қатар мына саннан сапаға енді бұрын балабақшалар жетіспеген кездерде болды. Мына алғашқы тәуелсіздік алған жылдарында балабақшалардың жаппай жабылуы орын алды. Жекелердің қолына берілу фактілері көптеп кездесті. Міне осы кезде жаңағы балабақшалардың санын арттыру бағытында жұмыстар жүргізілді де, сападан гөрі санға мән беру көбірек орын алды. Сондықтан да қазіргі таңда осы ерте жастан білім беру, мектепке дейінгі білім беруді трансформациялау, жаңарту сияқты жұмыстар, сапаға мән беру жұмыстары көптеп жүргізілді биыл. Сондықтан биыл облыста эталондық балабақша ашылды. Ақтөбе қаласындағы номер 33 Нұрсат балабақшасында осы эталондық үздік балабақша құзыреттілік орталығы ашылды. Бұл мектепке дейінгі білім беру ұйымдарындағы орын алған жаңалықтар. Ал орта білім беру саласындағы биылғы жылдың ең үлкен
Бұл жаңалығы жетістігі деп айтуға болады. Бұл ауыл мектептерін қолдау, ауыл мектептерінің білім сапасын арттыруға бағытталған үлкен білім ал деп аталатын жобаның тұсауы кесілді биылғы жылы. Ол облыста мысалы 282 ауыл мектебі бар. Осы ауыл мектептерінің ішінде 204 мектеп шағын жинақты мектеп. Ол шағын жинақты мектептердің ерекшелігі бұл мектептерде бала саны өте аз, сондықтан да кейбір класстар ол жерлерде біріктіріліп оқытылады. Ол жерлерде кейбір ауылда шағын 5-6 баладан бастап оқытылатын мектептер де бар. Ондай жерлерде кадр тапшылығы да бар екендігі рас нәрсе. Сондықтан осы жердегі білім сапасын арттыру мақсатында білім алу жобасы қолға алынып, бұл облыстағы ең үздік деген, мықты деген жетекші 10 мектеп таңдалынып алынды. Оның ішінде дарынды балаларға арналған мектептер бар. Білім инновация, физика, математика бағытында Құсайынов атындағы дарынды балаларға арналған мектеп-интернат, 21-ші гимназия, 51-ші гимназия, осында ең мықты деген жетекші мектептің 35 мұғалімі таңдалып алынып, химия, физика, биология және математика ағылшын тілі пәндерінен онлайн виртуалды сабақ беру осы ауыл балаларына. Яғни осы Ақтөбеден 500-600 километр қашықтықта отырса да дарынды балаларға арналған мектептердің мұғалімдері ауыл балаларына сабақ берді виртуалды түрде. Міне, бұл да ауыл балаларының білім сапасын арттыру бағытында алынған бір үлкен керемет нәтижесі бар шара болды. Негізі 2022 жыл балалар жылы болып бекітілген болатын, енді осы жыл немен қалай қорытындылады балалар жылы? Әрине, балаларға жасалатын қамқорлық мемлекеттің тарапынан бұл үнемі назардағы нәрсе. Бұл тек қана балалар жылы деп қана бөліп айтуға келмейді. Жылма жыл жалпы мемлекеттің тарапынан балалардың тегін білім алуына, оларға тегін білім алу үшін тиісті жағдайдың жасалуына жылма жыл жасалып жатырған қамқорлық бар. Ал енді биылғы жылы жаңа айтып жатырмын, Ақтөбеде енді ең алдымен 14 үлкен балалардың дұрыс сапалы білім алу үшін ең алдымен білім алатындай жағдай болуы керек. Сондықтан да қазір облыста мысалы апатты 3 ауысымды деген мектептердің бар екендігі рас. Сондықтан биылғы балалар жылында 14 мектептің құрылысы жүргізілді. Сол апатты 3 ауысымды мектептерді жою бағытында. Биылғы жылы оның 6-уы жылдың соңына дейін пайдалануға берілетін болады. Жаңа айтып отырған 26 балабақшаның берілуі. Сонымен бірге жаңа айттым сөзімнің барысында 282 ауыл мектебі бар деп. Солардың 56-сы 282 ауыл мектебінің жалпы республика бойынша 5000 мектеп, Ақтөбе облысы бойынша 282 мектеп жаңартудан өтеді. Соның биылғы жылы балалар жылында 56 мектеп жаңартудан өтті. Жаңартудан өтті дегенде не ол? Білім мазмұны жаңартылды. Енді сол жаңартылған білімнің мазмұнына сәйкес балалардың білім алып отырған ортасы соған сәйкес пе? Жаңа модификациялық кабинеттер, тіпті балалардың отырған жиһаздарына дейін, тиісті лабораториялық жұмыста жүргізілетін құрылғылар, заманауи кабинеттер, міне осының барлығы түгелмен ауыл мектептері қала мектептерінен бірде-бір кем емес жағдайға заманауи құрылғылармен жабдықталды. Бұл да бала жылының жемісі деп айтуға болады. Және сонымен бірге орта білім беру саласында балалардың білім сапасын арттыру бағытында көптеген жұмыстар жүргізілді. Соның бірі жаңа білім алды айтып отырмыз. Балалардың функционалдық сауаттылығын арттыру, алған білімін өмірде тиісінше пайдалана білуі. Ол осы бағытта олардың білім сапасын арттыру бағытында көптеген ауыл балаларына ең бірінші сапалы білім беру үшін мықты педагог болуы керек, сапалы. Сондықтан осы педагогтардың біліктілігін арттыру, оларға жаңағы тиісті жағдай жасау, әдістемелік көмек беру бағытында көптеген шаралар атқарылды. Яғни бала жылының, бұл тек қана бала жыл деп бөліп алуға келмейді, жалпы балаға жасалатын жағдай
ол тек қана бала жылына ғана қарап қалған жоқ. Бұл жағдай мемлекеттің тарапынан тиісті ресурс бар бөлініп тұрған. Сондықтан бұл жұмыстардың барлығы да тиісінше әрі қарай жалғасын таба береді. Жалпы облыстық білім басқармасы біршама құзыретті органдармен қатар бір-бірімен байланысты жұмыс жасайтыны белгілі. Осы тұрғыда мысалы әлеуметтік осал топтағы отбасылардағы балаларға көмек көрсетілу деген бар, иә? Қанша балаға көмек көрсетілді биылғы жылдың қорытындысы бойынша, және жаңа өзіңіз айтып өткен, жеңіл-желпі сипап өткен мына апаттық жағдайдағы мектептердің саны және олар қалай шешіледі? Әрине, әлеуметтік осал топ дейді, арнайы санаттағы балалар деп атаймыз, мұндай балаларды. Бұл балаларға мемлекеттің тарапынан жасалып отырған қолдау бар, арнайы нормативті құжат бар. Бұл балаларға мына білім беру ұйымдарын ұстауға бөлінген қаражат болады. Сол қаражаттың 2% осы балаларды қамтамасыз етуге арналған. Ең алдымен осындай санаттағы балалардың саны 15 мыңнан астам облыста. Ол балаларға ең алдымен әрбір білім беру ұйымында тегін ыстық тамақ беріледі. Бір реттік тегін ыстық тамақ. Осы санаттағы балалардың барлығы, арнайы 5 санаттағы бала бар. Тек қана ол әлеуметтік жағынан төмен отбасының балалары емес, жетім, ата-ана қамқорлығынсыз қалған балалар. Немесе белгілі бір мына төтенше жағдайдың салдарынан үйсіз күйсіз қалған отбасылар болады. Олардың балалары, көпбалалы балалар, көпбалалы отбасы балалары, аз қамтылған отбасы, атаулы әлеуметтік көмек алатын отбасының балалары ең алдымен тегін ыстық тамақ, және осы санаттағы балалар тегін лагерлерге жолдамалармен қамтамасыз етіледі. Және сонымен бірге биылғы жылы бір реттік жаңа оқу жылына дайындық барысында әрбір отбасыдағы әрбір балаға 37 мың теңгеден көмек берілді. Яғни ол 37 мың мектеп формасын алуға және тиісті кеңсе тауарларын алуға бөлінді. Және сонымен бірге басқа да жыл бойына демеушілердің көмегімен арнайы мектепке жол акциялары бар. Осы акцияларына аясында бұл санаттағы балалар үнемі бақылауда, қадағалауда болады. Ал өзіңіз айтып отырған апатты мектептер облыс бойынша бұл 6 мектеп бар. Бұл облыс бойынша 6 мектеп бар. Ол Ақтөбе қаласында мына Қызылжар елді мекенінде бар, Шалқарда Базой, Темір ауданында Жансенкереев атындағы, Мұғалжар ауданында және Қобда ауданында Терісаққан орта мектептері. Бұл мектептердің мәселесінің барлығы мына алдағы жылдан бастап, қазіргі таңда 2 мектептің құрылысы жүргізіліп жатыр, ол аяқталады, ол 2 мектепке, яғни азаяды деген сөз. Ал қалған мектептер алдағы оқу жылына, алдағы жылдан бастап жайлы мектеп деген ұлттық жоба қолға алынып жатыр. Жайлы мектеп ол басқа қазіргі дейінгі салынған мектептерден айырмашылығы, ол мектептерде барлық балаға қажетті жағдайдың барлығы жасалған түгелімен. Яғни ол ауылда салынсын, қалада салынсын, бәрібір бірдей барлық қазіргі мектептерге қойылатын стандарттардың барлығына сәйкес келетін мектеп. Осы жайлы мектеп аясында облыста 20 мектеп салынатын болады. Осы мектептердің есебінен апатты мектептердің барлығы да шешілетін болады. Жақсы, түсінікті. Келесі тағы да бір мынадай қызық сауалды қойғым келіп отыр. Аймақ басшысы Ералы Тоғжановтың айтуынша, жалпы қазіргі кезде ауыл мен қала мектептерінің арасындағы білім сапасын тексеріп салыстырып алып қарайтын болсақ, айырмашылық бар, біраз айырмашылықты байқауға болады. Оның басты себебі ауылдық мектептерде бір пәннен беретін мұғалім қатарынан басқа да пәндерден бере беруінде дейді. Осыған байланысты не айта аласыз? Алдағы жылдары мүмкін кадрларды қайтадан жаңарту керек болатын шығар? Әлде бізде ауылдық жерде мектепке жұмысқа барғысы келмейтіндер бар ма? Оның басты себебі неде? Рас, бұл ауыл мектептері мен қала мектептерінің арасында ол тек қана Ақтөбе облысында ғана емес, жалпы республика бойынша, еліміз бойынша ауыл мектептері мен қала мектептерінің арасында айырмашылықтың бар екендігі рас. Оның бірнеше себебін өзің де айтып өттің. Ол ең алдымен кейбір кластардың бала санының аздығына байланысты біріктіріліп оқытылуы, ол рас. Және де сонымен бірге тиісті мамандығы бар кадрлардың жетіспеушілігі. Бұл кадрлардың жетіспеушілігі, бұл Ақтөбе облысы бойынша, мысалы, 99 ауыл мектептерінде 99 кадр, маман емес кадрлар сабақ береді. Өйткені ол жерлерде, жаңа өзіңіз айтып отырғандай, маман кластар біріктірілгеннен кейін сағат саны өте аз.
Ал сағат саны аз болғаннан кейін, кез келген оның барлығы әрине сағат саны аз болған соң, тиісінше алатын қаражатта аз болады. Сондықтан да жас мамандардың да, басқа да педагогтардың да ауыл мектептеріне баруға құштарлығы жоқ. Бұл жерде ол тек қана мамандардың ауылға барып тұрғысы келмегендігіне емес, ол бала санының аздығы мен жаңа сағат санының аздығына байланысты. Сондықтан осы мәселені шешу бағытында білім алу жобасының алынып отырғандығы белгілі. Және сонымен бірге қазір мемлекеттің тарапынан да әлеуметтік түрлі қолдаудың түрлері де бар. Дипломмен ауылға барған жасқа бір реттік берілетін көтерме ақылар, оған тиісті жеңілдетілген несиемен берілетін үйлер деген сияқты қолдаудың түрлері жасалынып жатыр. Ал білім басқармасының тарапынан осы тұрғылықты жеріне қарамастан осы тең балалардың білім алуы үшін жасалып жатырған жобаның бірі осы білім алу жобасы. Білім алу жобасы мына бастау алғаннан бері қазірдің өзінде 3,5%-дық алға жылжу, білім сапасындағы алға жылжудың бар екендігін. Балалардың виртуалды мұғалімдермен сондай байланысы, олардың білім алуға деген құштарлығын көріп отырмыз. Сондықтан да Ералы Лұқпанұлы, мына облыстың өңірдің басшысы тапсырма берді. Қазіргі таңда біз 20 мектепті ғана қамту мүмкіндігіне ие болып отырмыз. 10 мың ғана бала. Ал алдағы уақытта мына интернет байланысы жоқ ауылдарда бар ғой. Тұрақсыз интернет байланысы, төмен жылдамдығы. Міне осы мектептердің барлығын, жалпы осы елді мекендердің барлығына тұрақты жылдамдығы жоғары интернетті қосу туралы арнайы тапсырма берді. Өңір басшысы барлық операторлардың басын қосып, алдағы уақытта бұл жобаның географиясын кеңейтіп, барлық ауыл мектептерінде қосуды жоспарлап отырмыз. Негізінде оқушыларымыз осы бірнеше жыл қатарынан онлайн форматта білім алған болатын. Енді қазіргі таңда жаңартылған білім бағдарламасы оқушыларға қалай әсер етіп жатыр? Білім сапасы төмендеп кетпеді ме? Енді бұл жерде онлайн оқыту дегенде қашықтан білім беру бұл енді мәжбүрлі түрде жүзеге асырылған шара. Өздеріңіз білесіне, елдегі төтенші жағдай, карантиндік шектеу шаралары кезінде болды. Бұл енді балалардың өмір қауіпсіздігі үшін қабылданған шара болды. Сондықтан енді ол кезде де бірден барлық білім беру ұйымдары, тіпті балалардың өздері, ұстаздардың өздері де бұл нәрсеге дайын болған жоқ бірден. Ол қаншама бұл үшін жұмыс жасалынды. Осы үлкен қиыншылыққа толы кезеңнен де өттік. Ең алдымен материалдық база дайын болған жоқ. Балалардың барлығында бірдей компьютермен қамтамасыз ету деген мәселелердің барлығы, соның барлығы шешілді. Мысалы, карантиндік шектеу шаралары кезінде қаншама 25 мыңға жуық аз қамтылған отбасының балалары үшін компьютерлер алынды. Енді бұның онлайн оқытудың салдары болды. Болмады емес, болды. Оның барлығы кейіннен дәстүрлі оқытуға көшкен кезде байқалды. Бұл кемшіліктер, орын алған кемшіліктердің барлығы бірте-бірте осы білім сапасындағы олқылықтардың орнын жою бойынша үлкен жол картасы дайындалды. Дәстүрлі оқуға көштік қой, бұдан бір жыл болды. Сол бағытта ол тіпті әрбір баламен жұмыс жасау, әрбір білімінде олқылық байқалған баламен жұмыс жасау, тиісті әрбір мұғалімнің осы топтағы балалардың әр қайсына бөлек-бөлек бағдарлама құру, әрбір білім беру ұйымы үшін бөлек бағдарлама құру, оларға әдістемелік көмек беру бағытында үлкен жұмыс жасалды. Осы биылғы оқу жылының өзінде, бұған дейінгі оқу жылының өзінде де педагогтар үлкен жұмыс атқарды бұл бағытта. Қазіргі таңда бірте-бірте кәдімгі дәстүрлі оқудан кейін өз қалпына келіп келе жатыр. Жаңағы үйден оқыған баламен бетпе-бет ұстазбен кездесе отырып, барлық лабораториялық зерттеу жұмыстарының барлығын мектеп қабырғасында отырып жасаудың арасында жер мен көктей айырмашылық бар. Қазіргі таңда енді педагогтардың үлкен қыруар атқарған жұмыстарының арқасында бұл кемшіліктерді, олқылықтардың барлығы орнына келе жатыр. Енді алда жаңа жыл келе жатыр, күні ертең жаңа жылды қарсы аламыз деп айтып жатырмыз. Бағдарламаның басынан бері жаңа жылға дайындық туралы айтып келе жатырмыз. Жалпы жаңа жылдың қарсаңында жаман нәрсе тілегім келмейді, дегенмен сақтықта қорлық жоқ. Егер алдағы уақытта тағы да бір карантинді уақыт жарияланатын болса, төтенше жағдай жарияланатын болса, біздегі ұстаздар оқушыларға онлайн
білім беруге дайын ба? Бұрынғыдай бір әлсіреп қалмаймыз ба? Жо, енді бұл жерде үлкен мұғалімдерде, мұғалімдер, жалпы педагогтар қауымы карантиндік шектеу шаралары кезінде дәрігерлермен қатар, дәрігерлер адамның өмірін алып қалуға қызмет жасыса, олар балалардың білімін ақсатып алмау бағытында дәрігерлермен қатар сол кезеңнің батырлары болды деп айтуға болады. Ең бір қиын деген, білесіздер, білім туралы заңда қашықтан оқыту деген ұғым жоқ мүлде. Қазақстанда қашықтан оқытуға ешқандай да берілмеген. Рұқсат берілмеген. Ал осы карантиндік шектеу шаралары кезінде ең алғашқы кезде тосырқап қалғанды, қиналып қалғанды оның барлығы да рас болды. Бірақ сол педагогтардың қажырлы еңбегінің арқасында, табандылығының арқасында сол неден де өтті. Ал қазіргі таңда үлкен тәжірибе бар. Тәжірибе болғаннан кейін бұл әрине ондай кезең қайтып келмесін дейік, ал бірақ ондай болған жағдайда біздің педагогтар кез келген ол қиындықтың барлығына мойынмай шыға алады. Енді бізге жаңа жыл жақындап келе жатыр, енді осы тұста біздің қала тұрғындарын жаңа жылмен құттықтауға мүмкіндігіңіз бар? Жалпы кез келген адам жаңа жылдан үлкен үміт күтеді, үлкен жақсылық күтеді. Ойына алған барлық арман тілектерінің орындалғанын жаңа жылдан тілейді. Сондықтан да барлық ақтөбелік тұрғындарға жаңа жыл ойға алған арман тілектің барлығының орындалатын, барлық жақсылықтың жаршысы болатындай, барлық жаңағы төрт құбылан түгел болса дейді ғой, төрт құбыла түгел болатындай жақсылыққа толы жыл болсын деп тілеймін. Рахмет бүгін бағдарламамызға келіп, танымды ақпараттармен бөлісіп сұхбат бергеніңізге. Алда сіздерге тек сәттілік тілейміз. 2023 жыл сізге де, бізге де, бәрімізге де құтты болсын. Келесі кезекте біз өңір жаңалықтарына кезек берейік. Білім саласынан бөлек өңірімізде қандай жаңалықтар болып жатыр,